Бүгін Шымкент қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасының қолдауымен садақ атудан жарыс басталды. Онда қаламыздың үш мектебінен 70-ке жуық мергендер 4 күн бойы бақтарын сынайды. Аталған турнир арқылы ұйымдастырушылар 15-22 ақпан аралығында Теміртау қаласында өтетін Қазақстан чемпионатына спортшыларды іріктеп алу мақсатында. Бізде қазір үлкен спортшылардан Сайдиев Айбек, Сайдиева Луиза, Туркина Анастасия, және Карабаев Рустам үлкендер арасында, және паралимпистер арасында Кишен Жасулан, Ескараев Айбек, Толымбеков Қайратбек, және Айдамиров Амрула. Соларға сенім-сенеміз паралимпистерің арасында. Осы жарыста бәріне грамоталар беріледі, және сыйлықтар беріледі. Демек, 2002 жыл туған жасөспірімдер арасында жарыстар басталып, онда қатысушылар жоғары дайындықпен келгенін көрсетті. Ислам Нұрлаев 480 ұпай жинап, бірінші орыннан көрінді. Ал жоғары спорт шеберлігі мектебінің спортшысы Иван Берча 457 ұпаймен екінші орынды иеленді. Сондай-ақ классикалық садақта ату жарыстары өтті. Онда Рио олимпиадасының қатысушысы Луиза Сайдиева бағын сынап, Қазақстан чемпионатына дайындықтарын бастады. Ол 2016 жылдың өз үшін сәтті келген, алдағы түрлі дәрежедегі жарыстарда тек жоғары орынды иелену ниетінде кентілге тиек етті. Өткен жыл алдыма қойған мақсатыма жетіп, түрлі халықаралық турнирлерге қатыстым. Алғаш рет жазғы олимпиадада бағымды сынап, тәжірибем артты. Ел чемпионатында Талдықорған, Орал, Алматы және Астаналық спортшылар негізгі қарсыласым болады.